Ағымдағы жылы көктем басталғалы бері Гоголь көшесіндегі 62-ші үйдің маңындағы су құбыры жарылып, үйдің айналасын су жайлай бастаған. Жертөлеге енген судың кесірінен барлық үйлердің іші дымқыл тартып, көгеруге айналған. Бұл аздай тұрғындар жөндеу жұмыстары үшін қазылған терең шұңқыр бас қайғымызға айналды дейді. Засунули хомут, опять закидали 3-4 этих ковша глины туда и уехали. Вот опять сочится вода, полная яма. Бес қабатты тұрғын үйдің іші дымғыл әрі қараңғы. Осы үйде 60 жылдан астам уақыт тұрып келе жатқан Фаиля Ишмаметова 3 айдан бері тиісті мекемелердің табалдырығын тоздырған. Алайда тиісті шаралар жүргізілгенмен жауапты компания жұмысты толық аяқтай алмаған. Фаиля Ишмаметованың айтуынша арнайы техникалар 100 жылдық қара ағаштардың кесірінен өте алмай жөндеу жұмыстарын тоқтатуға мәжбүр болған. Ағаштардың балаларға төндірер қаупі де аз емес. Шіріген теректер қисайып құлауға шақ тұр. Приехали, нагнали техники сюда. Ең бірінші апат болған кезде Қарағанды су мекемесінің арнайы техникалары келгенде қатты қуанған болатынбыз. Бұл жердегі су құбырын жөндеп, проблемамызды шешіп береді деп. Алайда келе салып қайтуға асыққан арнайы техникадағы мамандар су құбыры тесілген жерді жамады да кетіп қалды. Ал қазылған шұңқыр сол бетінде қалды. Тұрғындар балалардың қауіпсіздігі үшін алаңдайды. Себебі айтқаныңды кері жасайтын балалар қауіпті апат аймағын ойын алаңына айналдырып алды дейді тыныштығы бұзылған бұқара. Ал үй жанында орналасқан терең құдыққа жиналған су үй астына кетіп салдарынан қабырғаларға көк түсе бастаған. Невозможно темно, идешь на ощупь, как бы не упасть, то двери, то стенку щупаешь, темень невыносимо, ни в спальне, нигде. Мало того, что от сырости и пол холодный, и все невозможно. Постель какая холодная, ложиться невыносимо просто. И везде мошки и комары, не уснешь всю ночь. Помогите, пожалуйста, с этой большой-большой проблемой. Я сама тоже инвалид второй группы, мне тяжело. Аталмыш мәселе бойынша біз Қарағанды су компаниясына да хабарласқан болатынбыз. Жауапты мекеме тарапы 1972 жылдан бері жаңарту көрмеген құбырларды ауыстыру барысында жерді қазған. Алдағы уақытта жауапты компания барлық олқылықтардың орнын толтырамыз дейді. Гоголь көшесі 62-ші үй мекен жайы бойындағы су құбырындағы орын алған апатты жою бойынша жұмыстар жүргізген болатын. Бұл су құбырына келетін болсақ, ол өте ескі, жоспарлы түрде ауыстыруды қажет етеді. Және апатты жойғаннан кейін сол қазылған орынды, яғни шұңқырды уақытша жайластырғанбыз. Қарағанды су компаниясы апат болған жерде жоғары вольтты электр қуатымен байланыс кабельдеріне қолмен қазу жолымен жұмыстар аяқталған бойда ұзындығы 420 метр, диаметр 160 мм су құбыры желісін ауыстыруды бастайтын болады. Аяжан Ералқызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.